Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Иса KZ. Бүгін біз алғашқы видеомызды түсіретін боламыз. Мен бүгін уличные гонки деген ойын ойнайтын боламын. Қазір карьера ойнаймыз. Карьера ойнайық. Менің атым Иса. Қазір ойнаймыз. Бұларды ұту мен үшін проблема емес. Әзір бұл оңай жерлер ғой. Иди соға беремін әркімді. Мен не үшін екенін соққанды жақсы көремін. Давай. Осындайлар соғып тастайды. Оза бер, оза бер. Қазір менің де кезегім келеді. Қысқа болмаса болды ғой, мына карта. Бірінші рет ойнап тұрмын ғой. Мына аварияға соғып кетеді. Әзіргі боттар ғой, ана зат, шын өмірдегі адамдар сәл пәл ғой тек. Ал боттар енді олар слишком изи. Уже финишке бірінші орын болып келдім. Ондай заттар рекламалар болады. Ей, үнді. Так, ондай рекламалар көптеп болып тұрады. Жақсы, кеттік сыртқа шығып, кішкене PvP адамдармен бір ойнап жүру керек. Гонка. Любой адам келсінші, реванш жақсы. Онда неғып бас деді маған? О, қасқа екен. Қайттан кіреді енді. Ох, қазақ, прикиньте. Қазақ жігітті тауып алдым. Мен дайынмын уже. Анау да дайын кеттік ал. Ох ты, отказ тастады ма не? О, бұл қазақты үнжу. Қой, так. Бұл қазақты отказ тастады. Басқаларын көрейік. Туф, не ұры бар екен. Бұл да қазақ. Мен не пәле, қазақтар ойнап кеткен мына ойынды. Енді көрейік ал. О, готов. Бұл қабылдады. Ал кеттік. Ой, блин. Соғылмайды прозрачный. Ең жаманы осы ғой. Давай. Фокус болып кетеміз. Кеттік ал. Басым. А-та-та-та-та-та-та-та-та. Ұштым деп. Ана сорлы қалды ау далада. Мына қазаққа кішкене жол беріп қояйық. Артқа, артқа. Тормоз берін, өстіп, өстіп, өстіп. Артқа отқа атылады. 180 нені өтті ау. Енді мен шанс бермеймін оған. Кеттік. Жди, братишка, жди, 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 братишка. Жетіп келе жатырмын, изи жетіп келе жатырмын мына. Финиш! Жетіп үлгермесем мен косякқа кіремін. Давай, давай, давай. Ё-моё, не деген позор болайын деп тұр ғой, е. Жди, братишка, жди деп қоямын ғой мен. Позор боламын ғой қазір. Давай, кеттік. Жетіп ал. Да, мына қасым. Жди десем, жди екен ғой. Изи жетіп ал мына. 219 екен ба? 220 ма? Максимал. 222. Йо, 219, 222. Идеально азот достиженияларды беріп жатыр. Кеттік. Рекламалар да бар. Следующий. Какой рот? Так, фу-фу-фу-фу-фу. Бірінші орын екен тұрген. Бірінші орында ма десем, 5172 орында тұр ғой. Йо. Типа сондай клубтар бар. Кеттік. Задать снижение. Снижение бірінші орын өткен болды. Алмаз береді. Что там задание на день дейді? Принимать. Ох ты, получить. Рахмет, рахмет. О, 5000 дейді. Ох ты, от гейм. Гайм, гайм. Жырт ойнаймыз ғой қазір, жырт. Индияның қатын деп. Изи ұтамыз қазір бұны. Меніңше бұл оңай секілді. Мына BMW. 86 мың жеткізсем, жақсы BMW екен. Жақсы, оп оңай бізге. Давай, BMW. Қалдырып кету керек оны артта. Қалдырып. Басып кетірміз. Бехан жеткізбей. Азот қосып өтіп көреміз бе? Бехан ұтып өтіп. Кеттік ал. Азот қоспай қалай болады екен? Өйткені анау дейтін менікінен үлкен. Жүкай таныш. Короче, азот басқаннан кейін оны тоқтатқыңыз келсе, бір торыңызды басып жібересіз, болды. Тоқтайды да қалады. Мә, әңгіме соғып келе жатырмын, мынау жетіп алыпты ғой. Картаны қарасам, жоқ бәсе. Артта қалған шығар деп келе жатырмын. Дәл қасымда жүр ме? Кеттік. Финишке жақындап қалдық, финишке, финишке. Аны жеткізбей жаман болады. Давай, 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 давай. Ана повороттан кейін уже финиш қой. Ана жетіп алу керек бізге. Бізге жетіп алу керек, жетіп алу керек. Уже ана поворот. Давай, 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 давай. Блин. Енді түсінуге болады, өйткені BMW слишком мықты көлік менікінен. Қалай ұтамын? Вообще невозможно. Менің көлігімді қараң, оныкін қараң. Жақсы ұтып кетті. Ах, өмір ай өмір, адамсың ба? Болады, білет, білет, білет. Өмір ай өмір. Мә, қасқам түрт тастаған ғой жынды. Так. Жарайды, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Яғни алғашқы видеомыз аяқталды. Осыдан кейін де видеолар түсіріледі деген ойдамын. Әзірге сау болыңыздар. Каналға тіркеліп, лайк басыңыздар.